Бүгін Елордада Ирак және Левант лаңкестік ұйымы жасағында болған үшін айыпталған 14 қазақстандыққа қатысты алғашқы сот отырысы басталды. Ашық сот процесіне ақпарат құралдарының өкілдері де жіберілді. Сотталушылар террористік топтың әрекетіне қатысты деген айыппен келісіп отыр, бірақ кейбірі кінәсін толық мойындағысы жоқ. Гүлжан Марқабаева жалғайды. Елорда шетіндегі ескі түзеу мекемесі Сириядан оралған 14 сотталушы дәл осы ғимараттың әдетте ауыр қылмысқа күдіктілерді ұстайтын бөлігінде қамауда отырады. Жеке-жеке камера, бірақ бүгін олар бірге, сондықтан сот залындағы шағын әйнек қоршау тарлық еткенде. Қылмыстан қашып келгенмен жазадан ешкім құтыла алмайды, бірақ олар жазаның жеңілдігі үшін бәрін кінәлауға да бар, тіпті марқұм әкесінде. Ол кезде мен әкем айтқан, мен қатыспаймын басып деген кезде, әкем маған қатысы, балам ертең өзің керек болады деген екен. Олардың Сирияға кету сценарийі бір. Мысалы, Руслан Қуанов 2012 жылы небәрі 21 жасында поезбен Мәскеуге, сосын ұшақпен Египетке кетеді. Сирияға сапар 8 жылға созылды. Ұзақ ары ауыр. Оларға қылмыстық кодекстің кем дегенде 2 бап бойынша айып тағылып отыр. Қару жихатқа қатысу, ислам дінінің үстемдігін орнату жолында жанын құрбан етіп, шахид болып, әрбір мұсылманның қасиетті парызы және жұмаққа кіруінің бірден бір жолы деп ойлаймын. Айыпталушылардың дені қылмыстық кодекстің 257-ші бабының екінші тармағын, яғни террористік топтың әрекетіне қатысу айыбын толық мойындайды, бірақ басқасымен келіскісі жоқ. 230-ші бабының бірінші бөлігімен келіспейміз. Себебі мен ол жерде жаңағыдай видео түсіру насихаттады деген айып тағып отыр маған, бірақ та мен ол жерде ешқандай насихаттап халықты немесе ешкім шақырған жоқпын. Әрбірінің бір-бір адвокаты бар, дені мемлекеттік, демек тегін. Сондықтан болар, бүгін олар судьямен де келісеміз. Тілшілермен де ашық пікірталасқа барған жоқ. Менің қорғауымдағы кісі толық өз айыбын мойындап отыр. Прокурор айыбы заңды деп ойласа. Заңды. Сотталушылардың ең жасы 1991 жылғы, яғни 22 жаста, ал жасамысы ел ағасы болмаған 50-дегі Бақытжан Ғазинұр. Экстремистердің жасағында болған, жасақтан қашқан отандастарын іздеуге һәм ұстап беруге көмектескен деседі. Жусан операциясы шеңберінде еліне оралған қазақстандықтардың 15-іне бұған дейін түрлі жаза тағайындалған болатын, бірақ ол жабық режимде өтті. Бүгінгі отырысқа отандық бақ өкілдері қатыстырылды. Отырыс залына кіргізбесе де жеке бөлмеде бақылауға мүмкіндік алдық. Дегенмен бүгінгі сот отырысына сотталушылардың туыс туғандары келмеді, не келгісі келмеді, не хабар жетпеді. Өтінішім, ата-анам келгенін қалаймын мына жерге. Бұл жерге келген. Ертерек айт, бүгін онда хабар естімеген ба? Естімеген болып тұр, өйткені мен айттым, келсін обязательно, келсін десе келеді мен ана. Қатысқанын қалаймын. Бүгінгі сот отырысына қатысқан жалғыз ана, денсаулығына байланысты сот отырысына қатыса алмаған айыпталушы Айып Қалиевтің анасы. У него из 100% тела 70% тела вообще не функционирует. Алғашқы сот отырысында сот құрамы жарияланды. Іске Әділхан Шайхисламов төрағалық ететін болады. Бұған дейін ол Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ермегияевке, кәсіпкер Тоқтар Төлешевтің және ұлттық экономика экс-министрі Қуандық Бишімбаевқа қатысты атышулы істерді жүргізген. Куәлар бар. Солардан арасында, содан кейін айғақ заттарды зерттейді, іс материалдарды зерттейді. Содан кейін жарыс сөзге келеді. Түсінікті ғой. Қылмыстық істің материалдары 100 томға жуықтайды. Айыпталушылар елге мамыр айында оралған. Ескерсек, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері жарты жылдың ішінде 14 қазақстандыққа қатысты осынша істі жинап үлгерген. Бүгін Нұр-Сұлтанда басталған алғашқы ашық сот процесі бір айға созылады деген болжам бар. Гүлжан Марқабаева, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.